Бұл біздің мектеп, әдеттегідей бәрі тыныш. Жарайды, барлығың түгелсіңдер ғой, онда біз бүгін кәмпит жейтін боламыз. Мә, кәмпит па не? Вау, біз баратын болдық па не? Бізге бұл жер ұнайды. Маған да кәмпит ұнайды, мен де барайыншы. Ой, сен де бір, жарайды. Мінекей, кәмпитке баратын портал. Бұл жерде кәмпит өте көп. Мынау уже кетіп қалды ма не? Жарайды, зомби, мен сенің қатты барғың келіп тұрғанын көріп тұрмын. Жарайды, кіре бер. Болды, мұғалім, бірден кіремін. Бәрін кезектеп кіре беріңдер. Азғантай уақыт өткен соң, соңғы очередьтер қалды. Давай, болды, осымен бітті. Не дейді? Гренниге апаратын портал? Мә, оқушыларыма бірдеңе болса мен қайтем? Портал жауып қалды. Енді не істесем болады? Мә, біз қаяққа келдік? Бұл жер шынымен кәмпит әлемі ма? Бұл жерде кәмпит көріп тұрған жоқпын ше. Мынау шынымен кәмпит аралы емес ау деймін. Бұл деген ескі үй ғой. Мә, портал жауып қалды. Енді не істейміз? Мәссаған. Қалай кетеміз енді осы жерден? Мә, қараңдар, нуб өліп жатыр. Ей, нубқа не болған? Мә, сендерге бұл прикол болатын. Ха-ха-ха-ха-ха. Мә, нуб шынымен өліп қалды ма? Оны кім атты? О, мынау шынымен Гренни екен. Гренни әже. Мен сендердің бәріңді өлтіремін. Қашыңдар, қашыңдар. Жарайды, мен де қашамын. Сен неге қашпайсың? Онда мен сені өлтіремін. Осыдан кейін Визер скелеті қамауға алды. Бізге енді аман қалу керек. Мә, қашу керек, жүгіру керек. Тоқтасақ бізді ұстап алады. Мә, аяғымнан бірдеңе шалды. О, Крипер, сен не алып жатсың бұл жерде? Мен ағаштың үстінде жатамын. Гренни мені қорқытамайды. Гренни мені ұстай алмайды ғой, мен ұшып кете саламын. О, міне Гренни қамауға алды ғой Визер скелет пен нуб және слаймды. Енді бәрін құтқарып порталды ашу керек. Осыдан кейін бір жыл өтті. Мәссаған, аналар әлі келмеді ме? Бірақ мен қартаймаймын ғой, бірақ онсыз ақ кәрі екенмін ғой. Слайм мыжылып қапты ғой. Мен уже шатыр тігіп, от жағып жатырмын. Уже сақалым да өсіп кетіпті. О, әнекей, ана жерде түтін шығып жатыр. Бәлкім бұл зомби шығар. Мәссаған, жабайы мысық. Қашу керек. Мә, Крипер, мен қорқамын. Мені тастап кетпеші, скелет. Өтініш сенен. Мен сені тастамаймын. Мына мысықтан қорқып жүрсіңдер ма? Бұны тамаққа айналдырамыз. Мен қимыл жасамасам да болады. Мәссаған, мына ағаштарды кесу керек. Төбеге шығып көрейінші. Иә, ешкімді көріп тұрған жоқпын. Е, мынауың қайсың е? Дәлдеп тұрып, мәссаған онда. Бұны да қамауға қамап қояйын. Е, болды, осы жерде қаламыз ау деймін. Қарнымыз ашса, осы тамақты жейміз. Сендер менен құтыла алмайсыңдар. Мені де ұстап алды. Жарайды, одан да достарымызды құтқарайық. Біраз уақыт өткеннен кейін. Міне, біздің план мынадай. Біз Гренниге бірден шабуыл жасаймыз. Ойбай, бұл емес. Бізде міне осы план. Гренни, сен крипер осы спиннерің арқылы оған атып, назарын аудар, ал біз оны өлтіруге дайынбыз. Кеттік ендеше, достарымызды құтқарайық. Әлі ешкім келген жоқ, бәрібір ұстап алам сендерді. Крипер бол. Жарайды, мен атамын қазір. Мінекей. Мынау не нәрсе? Біреу жүрген секілді. Бәрібір ұстап алам. Ойбай, мынау бомба екен ғой. Мінекей, енді менің кезегім. Сен мені өлтіре алмайсың. Жарайды, мен сендерді босатайын. Бірақ құлтаулы екен. Мен сені өлтіремін қазір, зомби. Көмектесіңдер, көмек. Мен досыма көмектесуім керек. Тез-тез жарылайын. Гренни ұзаққа ұшып кетті. Менің досым Крипер. Өкінішті. Енді Гренни одан да қатты ашуланды. Мә, Греннидің досы ғой мынау. Гренни, енді не істеймін? Болды, біткен жерім осы шығар. Болды, барлықтарың қамаудасыңдар ма? Тағы бір-екі бала бар секілді. Гренни, сәлем, мен сені ұтуға келдім. Сен мені ұта алмайсың, мен әйгілі бокс чемпионымын. Сенбесең қара. Фокун. Болды, енді Гренни тұра алмайтын шығар. Мен тұра алмайды деп кім айтты? Сен менің ашуыма тидің. О-оу. Болды. Енді қалмаған шығарсыңдар деп ойлаймын. Мен мына жерден пайда болдым ба? Греннидің үйінің алды секілді. Мә, мынау Греннидің жүрегі ме? Жарайды, енді достарымды құтқару үшін Греннидің жүрегін өлтіруім керек. Бұны алмазный қылышпен өлтірейін. Міне. Ха-ха-ха-ха-ха. Немене? Менің жүрегіме біреу тиіскен секілді. Ай, ауыртып барады, ауыртып барады. Мә, Греннидің даусы шығып жатыр ғой. Болды, Гренни өлді. Біздің қамауымыз ашылды. Алақай. Портал да ашылды ма? Кеттік, бәріміз кірейік. О, мінекей, кірдік. Мә, біздің мұғаліміміз қайда? Бұл жерде не болған? Бәлкім мұғалімді біреу әкетіп қалған шығар. Мәссаған, енді не істейміз? Кейін не болғанын келесі бөлімде көретін боламыз.